Саламатсыздар ма, студенттер. Бүгін класстар мен сандар тақырыбын тағы дәрісімізді жалғастырамыз. Жоспар бойынша қарастырылатын сұрақтар, белгілі бағытталған бағдарламалар тапшырықтары, класстар мен сандар құру, нью операторы, әдістерді хабарлау, айнымалы өкілдерін жазу және конструкторлар. Обьектті бағытталған бағдарлама концепциясын қолдану, бағдарлама жазу үрдісін елеулі жеңілдетіп, күрделі бағдарламалық кодтар құру мүмкіндіктерін кеңейтті. Обьектілі бағытталған бағдарламалаудың негізгі артықшылықтарының арасында келесілерді атап өтуге болады. Обьектілі бағытталған бағдарламалауда мұрагерлік механизмінің арқасында бір рет құрылған бағдарламалық кодты бірнеше рет қолдануға болады. Бұл жаңа код құру үшін уақыт үнемдеуге мүмкіндік береді. Барлық обьектілі бағытталған бағдарламалар жеткілікті дәрежеде жақсы құрылған, бұл олардың оқылуын жақсартады. Обьектілі бағытталған бағдарламалауда бағдарламаларды өзгерту мен тестілеу оңай. Себебі жұмыс бағдарламаның жеке блоктарымен орындалуы мүмкін. Обьектілі бағытталған бағдарламалардағы бағдарламалар қажет жағдайда оңай жетіліп, кеңейтілуге қабілетті. Үлкен жобалар құру кезінде берілген ерекшелік өте маңызды. Осының барлығына қарамастан, обьектілі бағытталған бағдарламалар концепциясы үлкен және күрделі бағдарламалар туралы сөз болғанда ғана тиімді екенін айтып кетуге болады. Қарапайым бағдарламалар құру үшін қарапайым тәсілдер қолданған дұрыс. Java'da класстарды сипаттау синтаксисін қарастырамыз. Java'ның негізгі классы, яғни программа құрылатын фундамент. Java'da жазылған барлық код класс аймағында орындалады. Алдында келтірілген барлық мысалдарда класс қолданды, олар бірақ қарапайым класстар болатын. Классты сипаттау класс кілттік сөзінен басталады, осыдан кейін класс атауы жүреді. Класс денесі фигуралық жақшаға алынады. Осылайша классты хабарлау синтаксисі келесідей, яғни класс, одан кейін класс атауы, фигуралық жақшаның ішінде класс денесін жазамыз. Кластың мүшелерінің тізімін меншікті элементтер анықтайды. Кластың әр компоненті үшін жіберу деңгейіне айқын public, protect немесе private кілтті сөздерінің біреуімен жіберу деңгейін көрсетіп, не айқын емес үндемеу бойынша орнатылады. Жіберу деңгейін көрсету, жіберудің басқа деңгейін көрсетуін кездескенше барлық келесі кластың компоненттері жатады. Паблик кластың айнымалысы белгілі программаның кез келген жерінен осы кластың компоненттеріне жіберуіне рұқсат береді. Private деп қана кластың функция әдістерінен осы кластың компоненттеріне жіберуіне рұқсат береді. Protect кластардың тек иерархиялық жүйесінде мағынасы бар және кластың туында әдісінен осы деңгейдің компоненттеріне жіберуіне рұқсат береді. Айнымалы өкілдері берілгенде анықтамада класс денесін көрсетуші ашылған және жабылған жақшалар арасындағы айнымалыларды хабарлаушы класқа инкапсуляцияланады. Айнымалыларда әдістерден тыс, соның ішінде main әдісінен тыс хабарланады. Төменде екі int айнымалы типті point класы берілген код фрагменті келтірілген. Яғни класс point, оның ол кластың айнымалылары x және y бітінің типті. Класс денесінде типті көрсетумен айнымалылар тізбектеледі. Класс өрістері ол сандық массивтің нысандар болуы мүмкін. Әдістерге келетін болсақ, ол тек класс шеңберінде сипатталған қарапайым функциялар. Функция деген бұл бағдарламаның басқа бөліктері арқылы жүгінуге болатын кодтың атауы фрагменті. Әдісті сипаттау сигнатура мен әдіс денесінен тұрады. Әдіс сигнатурасы өз кезегінде нәтиже типін, әдіс атауы мен одан кейін аргументтер тізімін білдіретін кілттік сөзден тұрады. Аргументтер үтірмен ажыратылады. Әр аргумент үшін аргументтің ресми атауы алдында оның типі көрсетіледі. Класты анықтау, класс ұғымы, объект құру, сілтемені объектіге теңестіру, return кілттік сөзін қолдану, әдіске параметр қосу, конструкторды қолдану, new кілттік сөзін қолдану және set кілттік сөзін қолдану. Мысалы, класс ол шаблон, ол арқылы объектінің түрі анықталады. Объект кластың экземпляры, класс логикалық абстракция,
Әдіс және айнымалы класс мүшесі деп аталады. Класс анықтау арқылы оның нақты орындау әрекетін белгілейсіз. Жалпы мысалмен класс құрып көрейік. Класс атын автомобиль деп алсақ, келесі айнымалыларды қолдансын. Жолаушы, бензин көлемі, бензин. Класстардың барлығына main қойылмайды. Ол тек қай класстан басылу керек болса, сол класқа ғана қойылады. Қалған класстар класс сөзімен басталады. Şimdi new operatörünün kilit mısak new operatörü kusetilgen operatörün exemplarını kuradı yani jağadan kurulan obyektke siltimeni kaytaradı. Point class exemplarının pi aynımalısını menşüktü yani kurumsal tümünde kentirilgen. Yani point classının dağı p aynımalısı menşüktelikti. Bir tek sol bir obyektge bir neşe siltimeni jasalı buladı. Келтірілген мысалы екі түрлі point class объектісі құрылады және олардың әрқайсына меншікті мәндер енгізіледі. Нүкте операторы айнымалыға және объектісіне қолайлы болу үшін қолданылып отыр. Бұл мысалда point классы қолданылып, осы объектінің екі объектісі құрылады және оның x, y айнымалыларына әртүрлі мәндер меншіктеледі. Төменде программа нәтижесі беріледі. Былайша нәтижені аламыз. X тең 10, Y тең 10, X тең 42 және Y тең 99. Ескерту. Интерпретатор жүктелу кезінде командалық жолға point классын емес two points классын көрсетті. Енді point классына main әсін қосып аяқталған программаны алуымызға болады. Алынған программамыз мына түрде болады. Классын статикалық емес функциялары, функция мүшелері олардың шақырылған классының типінің объектілерімен операция жасайды. Кілті сөзде static спецификациясы жазылған класстың кез келген функция мүшесінің денесіне жіберілетін арнайы локальды айнымалын көрсетеді. Айнымалы здесь жазуды талап етпейді және әрқашан сәйкес объектінің нұсқаушы ұстайды. Сіз мүшенің аты мүшесі болып табылатын объектіні көрсетеді. Здесь сөзі объекті болып табылады да контекстке байланысты сол немесе оң жақты шама бола алады. Сіз объектісінің адресі болып табылады. Java тілінде бір немесе бірнеше біріктірілген облыстарда екі локальды аттас айнымалыны көрінуі мүмкін, бірақ айнымалы өкілдері аттас әдістерінің формальды параметрлерін хабарлауға тыйым салынбайды. Здесь сілтемесі арқылы қолданылатын ағымдағы объект үшін int әдісінің жаңа түрін құрастырайық. Конструктор дегеніміз жаңа объектіні инициализациялау үшін қолданылатын әдіс. Конструктордың есімі класстың есімімен сәйкес келеді. Конструктордың қайтаратын тип болмайды. Алдыңғы мысалда конструктордың көмегімен жазатын болсақ, яғни ол мына түрде де жазылады. Лист конструкторларды қолдану, мында да мысал келтірілген. Осы мысалда екінші конструктор объекті инициализациясын аяқтау үшін бірінші конструкторға назар аударады. Келесі мысалда point классына екі дистанция әдісі қолданылған. Яғни мына да екі дистанция әдісін қолданып мұрагерлік арқылы жасалынып тұр. Объектілі бағытталған программалаудың екінші негізгі қасиеті ол мұрагерлік болатын. Класстар ұрпақ тек қана өз айнымалылар мен әдістерін ғана құрып қоймай, сондай класстар бабалар әдістері мен айнымалылардың мұрагері болады. Класс ұрпақ ішкі класстар деп аталады, ал берілген класстың бабасын оның супер класс деп атайды. Кезекті мысалда классты қалай кеңейту керектігі көрсеткен point классының айнымалыларына үшінші z айнымалысы қосылады. Бұл мысалда extend кілттік сөзі транслятор point класы үшін ішкі класс құрылатынын қабылдайды. Бұл класты x және x айнымалыларын хабарлау қажет болмайды, себебі point 3D классы point супер классының мұрагері. Сонымен бүгінгі дәріс сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабағымызда яғни класс және нысандарға қатысты бірқатар мәселелерді қарастырдық. Рахмет назарларыңызға.